Біздің бүгінгі әңгімеміз өте өзек жарды болып тұрған қазақ жазуын латын әліпбиіне көшіру жайлы болмақ. Латын әліпбиіне көшу дегенде көпшілік бір таңбаны екінші таңбаға алмастыра салу деп түсініп келе жатыр. Жоқ, олай емес. Бұл өте күрделі құбылыс. Тілдің барлық деңгейін қамтитынын айта кеткім келіп отыр. Біздің қазіргі жазуымыз, әліпбиіміз таза қазақ әліпбиі емес. Қазақ орыс әліпбиі. Тіптен керісінше айтуға да болады. Орыс қазақ әліпбиі болып, екі тілдің әліпбиі болып отыр. Осы әліпбидің ішіндегі біздің осы уақытқа дейін өзіміздің төл дыбыстарымыздың басын ашып ала алмай да жүрген жағдайымыз бар. Аталған жаңсақтықтар бұл өте өрескел кемшіліктер. Мұны баса айту керек. Өте өрескел кемшіліктер. Бүкіл әліпбидің тұрқын, жүйесін, ретін бұзып тұрған кемшіліктер. Сондықтан бұл кемшіліктерді қазір айтпасақ болмайды. Біз маман ретінде амал жоқ айтамыз осыны. Біз үндемей қалсақ, ол үлкен кемшілік болады, тіптен қылмыс болады десек те болады. Сондықтан да бұл мәселеге біз бәріміз қалай болса солай жеңіл-желпі қарауға болмайды. Алдымызда өте үлкен жауапты міндет тұрғанын ұмытпауымыз керек. Әліпби мәңгүрттігімізді мойындауымыз керек. Жасыратыны жоқ. Осы бәріміз әліпби мәселесіне келгенде мәңгүртпіз. Сондықтан біз қазір өзіміздің ана тілімізге қиянат жасамауымыз керек. Жалпы тілге қиянат жасамауымыз керек. Өйткені тілдің де өзінің киесі бар. Ары қарап кеттік. Мына алдарыңызда 3 жоба тұр мінекей. Бері жағындағы 32-ден тұрған жоба ол соңғы әліпбиіміз. Оның ортасындағы біз реттедік енді, оны ыңғайлап реттеп, акут ұлттық жоба дедік. Ал ар жағындағы біздің енді алыға ақаңның дәйекшесін диакритиканы пайдаланып жасалған біздің бір ұсынып жүрген ұлттық жобамыз. Өкінішке қарай ол ұлттық жобаны қабылдамай тастап отыр, өйткені жоғары жақта көзқарасы сәл басқалау болып отыр. Мынау жерде қарап отырсаңыздар, мынау 11-ші бапқа қараңыздар. Орыстың иі мен қазақтың қысқа иін, жалпы қазақта қысқа ий деген жоқ, дауыссыз ий деген. Осы екеуін бір таңбамен белгілеп отыр. Дауысты мен дауыссыздың таңбасын бір таңбамен белгілеуге болмайды. Біріншіден, екіншіден, бір тілдің таңбасын екінші тілдің таңбасымен тағы да қосақтап беруге болмайды. Төркіні бөлек орыс тілінің емле ережесін, таңбаларын төркіні бөлек қазақ тіліне түгелдей алып отырғанымыздан осындай кемшіліктер кетіп жатыр. Бұл ендеше мына 11-ші баптағы таңбаны біз түгел алып тастауымыз керек. Бұл күйінде оны қабылдауға болмайды, өйткені ол жазу теориясында да қиыс келеді, дәстүрге де жоқ, жазу теориясында да тағы оның сондай жағдайлары бар. Енді мынау енді біраз мәтін, оны өздеріңіз асықпай оқып аласыздар. Мынау жерде тек ескертетіміз. Тірек мамандығы қазақ тілі емес әріптестерімізбен орыстағы тәрбиенің салдары екен баса айтамыз. Неге біз сол арпалысып әлгі төл әліпбиімізді жасай алмай жатырмыз? Оның бәрі осыдан болып отыр. Өйткені жоғары билікте де, оның бер жағында да қазақ тілінде сөйлеп, қазақ тілінде бір нәрсе оқып отыратын адамды әзір біз кездестірмей отырмыз. Олар үшін төл әліпби дегенің, сенің төл дыбыстарың дегенің, төл сөзің дегенің, сенің үндесім сөзің дегенің, біздің тіліміз үндесім тіл, оның үндесім ережесі дегендерінің бәрі олар үшін түк емес болып отыр. Мұны жөнге салудың аса қиын екенін, тіптен бүгінгі таңда мүмкін емес екендігін ескеріп отырмыз. Әзірге жаңа әліпбиді барымен базар деп мойындаудан басқа шара жоқ. Өйткені мынау әліпби біз алдымызға ұсынылды. Әзірше біз амал жоқ, осы әліпби бойынша оқулық жазып, осы әдістеме құрастырып, балалардың сауатын осымен ашатын боламыз. Мынаны айту керек. Ол әліпби қағазды бетінде тұрғанда әп-әдемі көрініп тұр. Ертең сауат ашуға барған уақытта, мектепке барған уақытта, балалармен жұмыс істеген уақытта оның қиыншылығы, қызығы мен шыжығы сол жерде шығатын болады. Біз соған дайын болуымыз керек. Ары қарай
Мінекей жаңа менің айтып отырған ана 11-ші бапта түгел алып тастау керек. Өйткені бұл деген өте сауатсыз құрастырылған, турасын айту керек, өте сауатсыз тіл заңдылығынан, тілдің фонетика заңдылығынан хабары жоқ адамдардың енгізіп жібергені деп есептейміз. Сондықтан бұл бап түгел алып тасталу керек. Келесі мынау қазақтың енді өте жиі кездесетін және қазақ тілінің өзінің бірегей белгісін, естілімін білдіретін «ы» деген дауысты дыбысымыз. Осы «ы» дауысты дыбысын тағы да «y»пен белгілепті. Мен әдейі түсінікті болу үшін «y» деп отырмын. «Y»пенен дауысты дыбысты белгілеуге болмайды. Бұл да бір сауатсыздықтың кеткен жері. «Y»пенен тек дауыссыз дыбыстар белгіленеді. Ал енді осы жерде қоса кететін нәрсе, енді анау дегеніміз дұрыс енді. Ал енді мына оның қасын дегеніміз дұрыс. Енді оның қасына ыны қоюымыз керек қой. Ыны қалай қоямыз? Яғни біздің тіліміз үндесім тіл дедім мен, бәрі жұптасып келеді. А, Ә, О, Ö, Ö болып. Ендеше де жұптасып тұру керек. Жұптасып тұрған дыбыстардың тірек таңбасы ортақ болу керек. Ол мына әдістемелік тұрғыдан да, тағы да тілді үйрету, сауат ашу тұрғысынан да оның осындай жеңілдіктері болады. Сондықтан да «ы» таңбасын біз нүктесі жоқ, «інің» нүктесі жоқ үлгісімен беріп отырмыз. Сонда мына төмен жағында көріп отырсыздар, екеуі қатар тұра береді. Ал ана жерде бас әріппен жазған уақытта екі дыбыстың таңбасы бірдей болып кетіп отыр. Оны енді неден аңғарған боларсыздар. Төмендегі тұрған W-ға көңіл бөліңіздер. Өйткені бұл осы дыбыс қазірге дейін дау болып жүр, әңгіме болып жүр. Әліпбиде кіргіземіз бе, кіргізбейміз бе, қазақ тілінде бар ма, жоқ па деген сықылды әңгіме әзірге бір тиылмай тұр. Ал енді мынау қайтадан «у»ға келдік. «У» деген мысалдары анау мінекей. «Ау» дейміз, «у» дейміз, «тау» дейміз, «ту» дейміз. Осы сөздердің бәрінің құрамында жаңағы біз айтқан үнді «у» дауыссыз дыбысы бар. Ол дауыссыз дыбыстың өзінің жаңа айттым енді. Қазіргі емле ережелерімізде ол дауыссыздан кейін дауыссыз болады, дауыссыздан кейін дауысты болады деген бір күлкілі емле ережеміз бар. Соның арқасында әйтеуір оны амалдап түсіндіріп келе жатырмыз. Шындығында мұның ондай ереже ешбір тілде жоқ. Ол тек біздің қазақ тілінің ғана маңдайына жазып қойған емле ереже болып тұр. Міне осыдан құтылуымыз керек. Сондықтан да оны енді айналдырып кеп мына неде қайтадан аныға «у»ның үстіне «акут» қойып белгілеп отыр. Бірақ анықта бұл таза «у» ма? Жоқ, бұл дауысты «у» ма? Дауыссыз «у» ма? Оны ешкім білмейді. Сондықтан да оны кейін неде жазған уақытта әбден шатасатын болады. Оны шатастырмау үшін әнекей өзінің «у»ның халықаралық фонетикалық әліпбидегі өзінің таңбасы бар. Ол W-ді қойып жазатын болсақ, ар жағында мысалдардан қараңыздар. Әрқайсының өзінің орны, буыны, тұрқы, түбірі бәрі анық көрініп тұратын болады. Сондықтан қазақтың дауыссыз «у» дыбысы әлеми жазу дәстүрі мен жазу теориясына лайық W таңбасымен міндетті түрде белгілену керек. Оны анау орыс әліпбиіне еліктеп, «у»ды арғы бұлтып, бергі бұлтқаннан біз ешнәрсе ұтпаймыз, керісінше ұтыламыз. Өте жиі кездесетін дыбыстарымыздың бірі кездесімі, ұқсастығы. Орыс тілінде бұндай дыбыс жоқ, ағылшын тілінде бар. Қазіргі кезде біздің балаларымыз да, ересектер де бәрі ағылшын тілін үйреніп жатыр, сөйлеп жүр, одан хабардар бар. Ендеше мынау W-ды ағылшын тіліндегі W мен қазақ тіліндегі W-дің бүкіл жасалым үлгілері бәрі осы айтылған бірдей. Бірақ қазақ тілінде, ағылшын тілінде бар десең, ешкім оған таласпайды. Қазақ тілінде бар десең, дауласып шыға келеді. Оның себебі мына орыс тілінің ықпалы болып отыр. Орыс тілінде мынандай W деген жоқ. Сондықтан олар біздің Көкшетау дегенімізді қалай жазып, қалай айтады? Көкшетап, ана өздерінің «в»сымен алмастырады. Өздерінде бұл дыбыс жоқ болғаннан кейін, олар оның таңбасы да болған жоқ.
Бірақ оның естілімі орыстың дауысты у дыбысыменен ұқсас болғандықтан біз қазірге дейін сол орыстың дауысты дыбысыменен шатастырып келе жатқанымыз сондықтан мұны мен әлгі жалған естілім деймін. Өйткені анау естілімге жалған естиміз дағы соған қарап оны бір орыс тілінің дауысты дыбысымен шатастырып келе жатырмыз. И деп жүргеніміздің өзі, қараңыздар, екі түрлі тіркестің таңбасы екен. Ол дауысты дыбыс емес. Екі түрлі дыбыстардың тіркесімін белгілейтін таңба екен. Ол әлгі анау тұрған жуан ый, мен идің, жіңішке мен идің тіркесі. Жанында мінекей латын әліпбиімен оның тіркестің түрін көрсетіп қойдық. Ар жағында енді о да сол екі түрлі тіркестің дыбыс мәнін белгілейтін таңба екен, яғни әріп. Ендеше бұл иді да, уды да біз дауысты дыбыс деп адаспауымыз керек, шатаспауымыз керек, турасын айтқанда. Бер жағында мінекей я да солай мінекей екі түрлі дыбыстың. Ал енді ю деп жүргеніміз тіптен үш дыбыстың тіркесін белгілейтін таңба екен. Ендеше біз осы уақытқа дейін аю дегенді мысалға екі әріппен жазып келсек, егер оның дыбыс мәнін таратып жазатын болсақ, онда біз төрт әріппен жазатын боламыз. Оның да жуан жіңішке көрдіңіздер, мәні бар. Ал енді соңғы айтайын деп тұрған, мына бір ш деген өзі қайда? Үш ақ сөздің құрамына жазған, ащы, тұщы, кешші. Шындығында бұл дыбыс, ондай ешқандай бізде ондай дыбыс жоқ. Ол кәдімгі анау өзіміздің ш дыбысының екі шының тіркесі. Мысалы, ашы дегенде біз екі рет шын айтамыз, тұшы дегенде екі рет шын айтамыз, кешші дегенде екі рет шын айтамыз. Ендеше оның да осындай дыбыс мәнін таратып жазғанымыз қажет болады. Бізді қазіргі кезде жаңағы төл дыбыстар, негізгі төл дыбыстардың айналасында ешқандай талас жоқ, түсіністік бар. Бізді қазір келісе алмай келе жатқанымыз, әліпбидің құрамын бір жағынан бұзып келе жатқан, міне осы бір 3-4 таңбаның әлегі болып отыр. Міне жерде мысалдармен келтіріп отырмыз. Біз қараңыздар, біз бірінші сыныптан бастап, мынау и деп жіңішке айтып дағдыландырамыз. Сөйтеміз дағы келіп оны орынсыз бір жерге жазып қоямыз. Сонымен қазіргі балалар біздің ми деген сөзімізді ұмытып баратыр. Қазір ми деп сөйлейтінді шығардан жоғарыда көріп отырсыздар. Егер біз қайтадан оны м мен інің и деп тіркесімен екі таңбамен жазатын болсақ, онда мына реформаның да керегі жоқ. Қайтадан әлгі реформа жасап әлек болып керегі жоқ. Өйткені бұл қайтадан мынау орыс тілінің емле ережесін қайталаған болып шығамыз. Шындығында да қазіргі мына қабылданған әліпбиде де, жасалып жатқан емле ережеде де біз қазір қайтадан орыстың емле ережесін қайталап кетіп бара жатырмыз. Сондықтан біздің айтып отырғанымыз, мүмкіндігі болса, біз аналардың дыбыс мәнін жаңағыдай таратып жазып, әрқайсысына жеке-жеке таңба беріп, солай дағдыландыруымыз керек. Ендеше ол жаңғыру, біз әліпби жаңғыру деп отырмыз. Егер біз қайтадан мына орыс тілінің әліпби емле ережесін қабылдайтын болсақ, онда ол жаңғыру болмайды. Кешіріңіздер, ол қайтадан қаңғыру болады. Тағы да осыдан кейін неше жыл қаңғырып кетеміз, оны бір Алла өзі біледі. Енді қазақ тілінің өзінің іргелі заңдылықтары бар. Ол заңдылықтарды бұзуға болмайды жазу үлгісінде. Мысалға, сөз ішінде екі дауысты қатар келмейді деген заңды бар. Ал мынау немен жазатын болсақ, кириллмен жазатын болсақ, көріп отырсыздар, екі дауысты барлық жерде қатар тұр. Ал оның таратылып дұрыс үлгісін ар жағында қабатында беріп отырмыз. Кирилл үлгісінде беріп отырмыз, ар жағында латын үлгісінде беріп отырмыз. Тағы мынандай заңдылық бар. Сөз ішінде буын дауысты дыбыстан басталмайды. Бұл сонау тіптен ахаң заманынан келе жатқан заңдылық. Мына жерде көріп отырсыздар, барлығында кәдімгі буын дауысты дыбыстан басталып отыр. Сондықтан 10 дана дыбыс мәнін таратып, ар жағында көрсетіп отырмыз. Буын тек қана сөз ішінде тек қана дауыссыз дыбыстан басталады. Ар жағында латын үлгісін беріп отырмыз. Тағы да кеттік. Ал енді сөз соңында дауысты буын тұрмайды қазақ тілінде.
тұйық буын тұрмайды. Тағы да мінекей, егер мынау Кириллге жүгінетін болсақ, сол ережеміз түгел бұзылып тұр. Оны да біз әдейі ар жағында анау Кирилл үлгісінде, латын үлгісінде әдейі таратып, жазып көрсетіп отырмыз. Енді кірме таңбалар содан кейін ең басы кірме таңбалар тасымалды бұзады. Тасымалдың ретін бұзады. Сондықтан соның реті бұзылған жайын көрсетіп тұрмыз. Мысалға, Ж-ын деп тасымалдамауымыз керек. Ж-ын ар жағында өзі төл несін көрсетіп отырмыз. Сол сықылды қиында, мияда ана аю, тіптен суық, тіптен ана аю дегенді қараңыздар. Буынға өзі бір күлкілі бөлінеді өзі. Жеке-жеке бір үш таңба тұр. Жақсы, бұл енді бұған да мұқият қарауға тура келеді. Енді тағы бір ескерте кететін нәрсе. Қараңыздар, қыр дегенді үш дыбыс, оны жаңылмаймыз, үш таңба етіп жазамыз. Ал қи дегенге келгенікті екі таңба. Қи дегенімізде сол қыр сықылды үш дыбыстың тіркесі. Мына жанында әдейі көрсетіп отырмыз, қараңыздар. Модель бірдей. Морфемалық модель бірдей екеуі. Бірінде дұрыс жазамыз, бірінде бүлдіріп жазамыз. Тіс дегенде сол, тіс дегенде үш дыбыспен жазамыз. Ти дегенде екі таңбамен жазамыз. Ал тіс пен тидің екеуінің морфем құрамы бірдей. Ұл дегенде де сол мінекей. Ұл дегенде екі таңбамен жазамыз, оны ешкім таласпайды оған. Уға келген уақытта бір таңбамен жазамыз. Осыны тіптен ана оу екеуі тіркесті жеке фонема деп шатасып жүрген өзіміздің әріптестеріміз қасымызда жүр қазір. Бізде қысқа ай дейді, шындығын тағы да қайталаймын. Қазақ тілінде созылыңқы қысқа дыбыс деген жоқ. Бізде бәрі өзі бір ғана үлгісі бар. Ол мынау ай, тай дегендегі и дауысты дыбысы. И дауысты дыбысы. Осының да осы дыбыспен де шатасып жүрміз. Жаңа у сықылды, бұны да ана орыстың имен шатастырып, бір қада имен жазып жүрміз. Мысалға, и деген сөз бар ғой енді. Ю дегендегі и бар, жалпы зат есім и бар. Солардың бір дыбыспен емес, ана өзінің жаңағыдай әлгі дыбыс құрамын таратып жазатын болсақ, арғырай қосымша жалғағанда да, талдағанда да, буынға бөлгенде де, морфем талданым жасаған кезде де ешқандай қиындық тудырмайтын болады. Бірақ бұны да ендіру өте қиын болып тұр. Ал бұның таңбасы қандай болу керек? Бұның таңбасы халықаралық фонетикалық әліпбидің құрамындағы Y таңбасымен белгілену керек. Сонда ана ар жағында көріп отырсыздар, ай, и, тай, ти дегендердің бәрі оп-оңай өзі анық дұрыс жазылып кете беретін болады. Жаңа әліпбиімізде шыны диграфпен беріпті. Ал оның оқылымын жұрт қазір мазақ қып, күлкі қып жүр. Анау асхана ба, ана жазады. Сол асхана деп оқимыз жоқ, ашана деп оқимыз ба дейді. Ендеше диграфты алып тастау керек. Ол кезінде бірінші жобада болды ғой диграфтың. Көпшілік қарсы болғандықтан оны алып тастадық. Ал мына жерде бәрін ауқытпен жазып келіп, бір дыбысқа келген уақытта оны диграфты пайдаланыппыз. Жоқ, о диграфтан құтылудың мына жерде оп-оңай амалы бар. Ана белгілі с бар, с-ның үстіне ауқыт қоя салу керек. Ш деп оқыла береді ары қарай. Мінекей ұшақ, шаш дегенде де анау жоғары жағында диграфпен жазсақ шаш деген қалай болады? Төменгі жағында ауқытпен жазсақ қалай болады? Ұшақ дегенде де сондай. Сондықтан ол диграфты алып тастап, оның орнына с дыбысының үстіне ақыт қойып пайдаланғанымыз жөн болады. Мысалға, бала күннен бастап, бірінші сыныптан бастап дейікші, и деп жіңішке айтқызып үйретеміз дағы, жіңішке жаздырамыз бейтіп. Соны алып келеміз дағы, бұна бір жарымсақ емлемізбен пайдаланып, орынсыз жерге жазып қоямыз. Мысалға, ми дейміз. Ал енді осыны бала ми деп айтпасқа амалы бар ма? Сондықтан да қазіргі балаларымыздың тілін байқап көріңіздер. Ми дегеннің орнына қазір ми деп кетті. Бұл әшейін ең бір үлкен жүрдек мысал болғандықтан ғана қазір келтіріп отырмын. Сонан соң енді
мен латынша жаза берейін мінекей. Алу, елу дегендегі мына соңындағы буынның жуан жіңішке айтылып тұрғаны уға байланысты емес, мына алғашы сыңары ұмен үге байланысты екендігін тағы да ескермейтін болып отырмыз қазір. Сондықтан да осындай әлгі жазу тәртібінде көп. Енді алдағы уақытта көптеген мәселелер туындайды әлі. Мен өз басым мысалыға мына қолымыздағы емлеменен, әліпбименен жақсы оқулық, түсінікті әдістеме туындамайды деп ойлаймын. Біздің алдымызда өте үлкен міндет тұр. Қазір ана межесін белгілеп жатырмыз, тіптен мемлекеттік тұрғыдан белгіленіп жатыр, тағы. Менің ойымша, сол межелердің уақытлы орындала қоятынына мен өзім күмәнмен қараймын. Өйткені мына әліпбиіміздің, мына соңғы қабылдаған әліпбиіміздің түрі мынау, тұрқы мынау. Әр жерін, түткен жердің бәрінен кемшілік шығып жатыр. Сондықтан бұл әрине елбасымыздың сөзі де бар, өзіме кездескенде де айтқан, әліпби деген ол қатып семіп қалған нәрсе емес, ары қарай көпшіліктің пікірін тыңдау керек, толықтыра түсу керек, жетілдіре түсу керек деген сығылды. Сондықтан да соңғы жазылған әліпбиге осындай бір толықтырулар, тағы да осындай бір жетілдіретін тұстары бар ғой деген ойменен алдарыңызға шығып отырмыз.